Жаңалықтар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Жарияшы Дастан Мүрсәлім, сурдодармада Жанбота Сәрсенбаева. Бүгін түн ортасында Алматының бір мөлтек ауданы лай көшкінінен оянды. Өкінішке орай техногендік сипаттағы апаттан 4 адам қаза тапты. Балшық астында қалған үйдің тұрғындарын іздеу жұмыстары түске таман аяқталды. Марқұмдардың денесі батпақты қирандасынан шығарылды. Бір үй қирап, тағы екеуіне зақым келді. Хозяев! Мына жақта ешкім жоқ, бәрін шығар. Қираған үйдің тұрғындары бұл шақыруға енді жауап қата алмайды. Күрсілдеген дауыс естіген көршілері бірден далаға шығып көмек бермекші болған. Бірақ дәрмен жоқ. Жоғарыдан түскен ауыр батпақ ескі үйді жайпап өткен. Соның кесірінен бір шаңырақтан 4 адам қайтыс болды. Олар 40 жастағы ер азамат және 44 жастағы әйел адам. 16 жастағы егіз ұлдар да қыршын қиылды. Олардың тірі екенінен үмітті көршілері мен таныстары таңнан осында жүрді. Бұл үйде менің досым егіз бауырымен және әке шешесімен тұратын. Таңертең осындай хабарды естіген соң бірден қоңырау шалдым. Барлығының телефоны сөндірілді. Содан соң лай көшкіні туралы жаңалықтардан оқыдым. Екеуміздің танысқанымызға бір жылдан асты. 3200 текше метр лай көшкіні басып қалған үй Таусамалы шағын ауданындағы Олимпиада көшесінде орналасқан. Дәл тау бөктерінде тұр. Оқиға орнына келген қала әкімі жағдаймен танысып, жедел жұмыс тобын жасақтады. Үштен бастап бүгінгі біздің түтін жағдайдың жаңа департаментіне жұмыстармен бәрімен аудан әкімшілігі қала службаларының бәрін осы жерге жиналып жұмыстарымызды істеп жатырмыз қазір. Басқа енді көшелер үйлердің бәрін көшіріп мынау осы 47-ші мектеп кетіндегі не қалған басқалары содан кейін енді туысқан ағайындарға қонақ үйлеріне өздері кетіп қалды қазір. Оқиға орнында жедел медициналық жәрдем бригадалары жұмыс істеді. Психологтар марқұмдардың туыстары мен көршілеріне психологиялық көмек көрсетті. Техногендік сипаттағы лай көшкіні салдарынан бір үй толық қирап, екінші үй жартылай зардап шекті. Ал үшінші көпқабатты үйдің ауласын лай басып қалған. Аман қалған үйдің тұрғындары дереу эвакуацияланып, номер 47-ші мектепке орналастырылыпты. Жедел жол жабылып, құтқару жұмыстарына 182 адам мен 32 техника жұмылдырылған. Апаттан кейін іле-шала басталған іздеу құтқару жұмыстары түске таяу аяқталды. Әйнек, темір, ағаш сынықтары араласқан батпақты аршу қолмен жүргізілді. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері мен республикалық жедел құтқару жасағы құтқарушыларының еңбегі ерекше екенін атап өткен жөн. Бірінші, кинологтар жіберді. Кинологтар жұмыс істеген кезде олар әр нені қарап полностью иттермен обозначение береді. Содан кейін не үйдің кіршасы полностью кірша болса, кіршаны ақындап кесіп адамдардың ізін ізді іздеу не басталды. Түнімен жұмыс істеген себебіміз саз балшықтар қиын и әр нелерді аккуратно үйлерін тазаладық адамдарды іздеу шығару үшін. Оқиғаның мән-жайы зерттеліп жатыр. Жағдай техногендік фактордың салдарынан орын алған. Төтеншеліктердің мәліметінше алдын ала болжам бойынша су құбыры тесіліп ылғалданған топырақ опырылып кеткен. Қасындағы үйлерге қауіп жоқ. Жаңағы біз түсіретін жердің өзі де төменгі орналасқан жерлердің жер үйлеріне қауіп ешқандай болмайды. Бірақ арғатай тағы да мына толық бітпеген жоғары жақта орналасқан ғимаратты көріп отырсыз ғой. Соның заңдылығын анықтау керек, өйткені мүмкін сол салынған жоғары жақтағы үлкен жоян сондай үйлердің себебі болуы мүмкін деген сондай қазір бізде болжау бар. Алматы әкімі Ерболат Досаев қайтыс болған отбасының туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Қала әкімдігі марқұмдарды жерлеуге және осы отбасының шетелде оқитын үлкен ұлына да материалдық көмек көрсетілетінін мәлімдеді. Аршын Кемелжан, Кенжан Мұраев, 24 кезет, Алматыдан. Лай көшкінінің қайталану қаупі жоқ. Бұл туралы Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаменті хабарлады. Қазір оқиғаның себептері сарапталып жатыр. Төтенше жағдайлар департаменті қасселден қорғау қала әкімдігінің мамандарынан құрылған арнайы комиссия Таусамалы ықшам аудандағы қауіпсіздік пен тұрақтылықты тексеруде. Бүгін түнде 3000 текше метрден астам лай көшкіні түсті. Оған қоса 300-400 текше метр бос масса бар. Ол тазартылып қауіпсіз жағдайға келтіріледі. Қазір комиссия лай көшкініне әкелген барлық мүмкін факторларды егжей-тегжейлі зерттеп жатыр. Сонымен қатар Медеу аудандық полиция басқармасымен қылмыстық іс қозғалды. Оны құзыретті органдар тексереді. Ақтөбе облысының Хромтау және Әйтеке би аудандарында табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Ауа райының құбылуынан күрделі жағдай қалыптасқан. Жарық, су, газ желілерінен де ақау анықталды. Боран салдарынан келген шығын көлемі әзірге белгісіз. Қазір аймақ бойынша 7 бірдей республикалық және облыстық маңызға жол жабылды.
Облыста ауа райының қолайсыздығына байланысты жағдай әлі де күрделі. Сондықтан да барлық құтқару қызметі мен полиция өкілдері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Бүгіннің өзінде бірқатар жауапты мекеме қызметкерлері бар. Жедел штабтың кезекті отырысы өтіп, оның қорытындысы бойынша екі бірдей ауданда табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Ал жол бойында тұрып қалған көліктер мен жолаушыларды құтқару күні-түні жүріп жатыр. Қар құрсауынан жылыту пункттеріне жеткізуде. Қазіргі таңда құтқарушылар, полиция қызметкерлері және жергілікті атқарушы органның қызметкерлерімен бірлесе 321 адам эвакуацияланды, сонымен қоса 149 адам құтқарылды. Оның ішінде шетелдің азаматтары да бар. Ақтөбе, Храмтау, Қарабұтақ бағытында шамамен 1500-ға жуық жүк және де жеңіл автокөліктер тұрып қалды. Осы бойынша авария құтқару жұмыстары жүргізілуде. Ақтөбе өңірінде ақтүтек боран бір тәулік бұрын басталған еді. Ұйтқыған жел бес үйдің шатырын жолып әкеткен. Сондай-ақ электр желілерінің зақымдануынан шамамен 2000 абонент жарықсыз отыр. Желілерді жөндеу үшін 35 бригада жұмысқа кірісіпті. Осы жарықтың болмауынан бірқатар шағын аудан халқы суға жарымай отыр. Ауа райының қазір жел болып тұруына байланысты кейбір тапсырыстар қайта-қайта қайталанып жатыр. Бір жерге барған жерлерге екі қайтара, үш қайтара барған жерлер бар. Сондықтан да нақты қазір сусыз отыр деп айта алмаймыз. Ана жаңа батыс жеке ауданында шамалы шектеулер болып жатыр. Ол жерде құмдақ тықыр су қоймасы бар. Сол жерде келетін ұңғымалар бар, скважиналарда электр желілері сенсіп, қазіргі таңда жұмыстар уже жөнделіп жатыр. Қазір облыс орталығында боран басылды. Дегенмен мамандар алдағы бірер тәулікте тағы да ауа райының бұзылуы мүмкін деп отыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, 24 кезет. Ал батыс Қазақстан облысында желден үзілген электр желілері әлі жөнделген жоқ. Қалпына келтіру жұмыстарына 39 бригада жұмылдырылған. Тұрғындардың жарықсыз отырғанына бүгін екінші тәулік. Күннің күрт бұзылуынан әсіресе Шыңғырлау мен Қаратөбе аудандары зардап шекті. Жергілікті билік өкілдерінің хабарлауынша қазір 3300 адам жарықсыз қалды. Жөндеу жұмыстарын тездетуге боран кедергі. Естеріңізге салайық, өңірде қатты жел соғып, бес аудан және Орал мен Ақсай қалалары жарықтан ажырап қалды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты жедел әрекет ету штабы құрылған. Сонымен қатар, қатты желдің әсерінен 13 ғимараттың шатыры және бір ғимараттың әйнек конструкциясы жұлынып ұшты. Сонымен бірге қазіргі уақытта күшті және боран соғуына байланысты облыс аумағында автожолдардың 5 учаскесі жабық. Ауа райының күрт нашарлауына байланысты еліміздің бірқатар өңірінде жол көлік қозғалысы қиындады. Атап айтқанда 11 өңірде көлік қозғалысына шектеу енгізілді. Төтенше жағдайлар министрлігінің аумақтық бөлімшелерімен республикалық және облыстық жедел штабтар құрды. Психологтарды тарта отырып, жедел желі телефондарын іске қосты. Сондай-ақ Астана қаласы әкімдігі мен полиция департаменті жүргізушілерге жолда жүру ережесін қатаң сақтауға шақырады. Қала әкімі Жеңіс Қасымбек ауа райына байланысты барлық қызмет күшейтілген режимде жұмыс істеп жатқанын хабарлады. Тәулік бойы көшелер қардан тазартылып жатыр. Жүргізушілер қозғалыс кезінде мүмкіндігінше мұқият және қырағы болу, жылдамдық режимін, қауіпсіз қашықтықты және маневр жасау ережелерін қатаң сақтауы қажет. Сондай-ақ кенеттен тежеуден аулақ болған абзал. Жаяу жүргіншілерден жолды тек белгіленген жерлерде кесіп өтуді сұраймыз. Жүргізушілерге жаяу жүргіншілерге арналған жолақтардан өту кезінде қозғалыс жылдамдығын мейлінше азайтуды және мектептер мен білім беретін мекемелердің жанында өте мұқият болуды ескертеміз. Бет қаратпайтын ақтүтек боранға қарамастан жедел көмек қызметінің мамандары тұрғындарға тәулік бойы үздіксіз қызмет көрсетуде. Астаналық ақхалаттылар күшейтілген режимде жұмыс істейді. Дәрігерлер тұрғындарға тәулік бойына көмек көрсетуге дайын. Алда жалда жарақаттанған тұрғындар нөмірі 1-ші, 2-ші, 3-ші көпсалалы аурухана мен нөмірі 2-ші қалалық емханаға жүгіне алады. Ал Ақтөбе облысының Хромтау қаласының фельдшерлері белуардан асатын қарды кешіп науқасқа жеткен. Бізде келесі өзі Вселенная 28А белден келетін қар. Дәрігерлер жүрегі қысылған жанға бір сағатқа жуық жүріп барған.
қалың қардан көлік өте алмаған соң жаяу шығуға тура келді. Ал Мұғалжар ауданында құтқарушылар науқасты ауруханаға жеткізу үшін ақтүтек боранда 18 шақырым жүгіріп өткен. Жол талғамайтын көлікке ауыр халде жатқан Башшил ауылының 70 жастағы тұрғынын салып ап жолға шығады. Бірақ қарға адым жер көрінбеген соң төтенше жағдайлар департаментінің сарбаздары кезектесіп көлік алдында жүгіріп отырған науқас дер кезінде дәрігерлердің қолына табысталды. Қызылорда облысының Арал ауданының тұсында Ақтөбеге бағытталған 807 көлік жол бойында тұрып қалды. Ауа райының құбылуына байланысты Арал қаласынан Ақтөбе облысының шекарасына дейінгі аралықта көлік қозғалысына шектеу қойылды. Осыған байланысты діттеген жеріне жете алмай жол азабын тартқандарға Арал ауданының тұрғындары көмек көрсетті. Халықаралық дәліз бойындағы сервистік кешендер маңынан бірнеше қазан ыстық тамақ әзірленіп таратылған. Қазір Ақтөбе облысына бағытталған 1000-ға жуық жолаушы бар. Ауданда арнайы штаб құрылған. Бұдан бөлек баласы бар 49 әйел мен 16 ер адам колледж жатақханасына орналастырылды. Ағымдағы жылдың 8-ші ақпанынан бастап Самара Шымкент тас жолының Ақтөбе бағыты жабық екендігін хабарлаймыз. Құрметті жүргізушілер, жолдың жабық болуына байланысты түсініспеушілік танытып, өздеріңіз сақ болып, жол ережесін қатаң сақтауларыңызды сұраймыз. Қадірлі көрермен, мамандардың кеңесіне құлақ түріп, алыс жолға шықпауды бізде сұраймыз. Сақ болсаң, сақтайды. Осы ақпараттарды естіп отырып, оқи отырып, бұл даланың ерлері ерледі деген әнін еріксіз еске түседі. Бұл ән бүгін табиғаттың тосын қылығына тосырқамайтын ақтөбеліктерге арналған секілді. Аққар, көк мұз құтқарушылардың кәсіби қызметін атқаруға кедергі болмады. Науқасты ауруханаға жеткізу үшін 18 шақырым жолды жаяу еңсерген. Олар ат құлағы көрінбейтін ақтүтек боранда жедел жәрдем көлігінің алдына шығып жолын нұсқаған. Ал өздері ерлік жасадық демейміз, қызметтік борышымыз дейді. Бұл әрекет әлеуметтік желілерде қызу талқыланып, көпшіліктің сүйіспеншілігін оятты. Түркістан облысының Леңгір қаласында газ құбыры жарылып, екі адам зардап шекті. Оқыс оқиға Күмістөбе көшесінде орналасқан азық-түлік дүкенінде болған. Табиғи газ тасымалдайтын құбырдың жарылуы салдарынан аумағы 6 шаршы метр болатын дүкенінің қабырғалары құлап, төбесі опырылып түскен. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша диаметрі 108 мм болатын газ құбыры жерасты магистраль арқылы жүргізілген. Қатты жарылыстан дүкендегі екі азаматтың бетін күйік шалып, ауруханаға жеткізілді. Төтінші жағдай болған тұсқа 30-ға жуық құтқарушы мен 7 техника жұмылдырылған. Қазір таңда немересі жаңағы күйіп алған жарақаты бойынша амбулаторлы ем қабылдап, үйіне қайтарылған. Апасы реанимацияға жансақтау бөліміне қазір ем қабылдап. Жағдайлары бір қалыпты, санасында болған жағдайларын айтып келді. Сәйкесінше ем жүргізілді, қазір ем қабылдауға қарай жағдайлар тұрақты. Жалғастырамыз. Әлеуметтік салаға бөлінген миллиардтарды жемқорлар талан таражға салып жүрген көрінеді. Әсіресе білім мен денсаулық саласы бармақ басты көз қысты әрекетке толы. Мұны мәжіліс комитетінің отырысында превенция қызметінің басшысы Саян Ахметжанов мәлімдеді. Оның айтуынша, былтыр әлеуметтік салада 311 жемқорлық фактісі тіркелген. Қылмыстың тең жартысы білім, 64-ті денсаулық саласына қатысты. Барлығы 92 адам сотталған. Айта кетейік, былтыр осы бағытқа бюджеттен бөлінген қаржы 8 триллион теңгеден асты. Әрине, қазынадан бөлінген әр тиынның мақсатты жұмсалуын қадағалау қажет. Сол үшін цифрландыруды жеделдету жоспарланып жатыр. Тәуекелдерді жою, ұсыныстар енгізілді. Сол себептен ол ұсыныстарды қазіргі таңда барлық жағы, ағарту министрлігі, қаржы министрлігі,
цифр даму министрлігімен бірлесіп осы жүйені жетілдіруге мүмкіншілік болып жұмыс атқарылды. Цифрлық алгоритмдерді енгізуге тапсырма берілді. Сол себептен осы бірлесіп анықтаған мүмкіншіліктерді әрі қарай басқа салаларға тиражды жалғастыруға жұмысты басталуда. Елде қызылшаға қарсы қосымша екпе салу науқаны жалғасып жатыр. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне қарағанда қазір 1 300 000-ға жуық адам вакцина алған. Бұл жұқпалы аурудың алдын алуға мүмкіндік берді ме? Аймақтардағы ахуал қандай? Жауапты мамандардан әріптесім Майдарбек Айтмұхамедұлы сұрап білді. Қызылша ауруы өршіп тұрған облыстың бірі Атырау. Өңірде жұқпалы дертке 3000 адам шалдыққан, әсіресе қаңтар айында ауырғандар көп. Ал екпе алып жатқандар өте аз дейді дәрігерлер. Емханаға небәрі 41 адам өз еркімен келген. Екпе жұмыстары төмен деңгейде жүріп жатыр. Сол себепті аурушылықтың арнайы емі жоқ. Бұның аурудың алдын алудың жалғыз шарасы бұл вакцинация. Сол себепті облыс тұрғындарын міндетті түрде екпе алуға шақырамыз. Ақтөбе облысында да дәл осындай жағдай. Өңірде қызылшаға қарсы екпе алудан 2400 атана бас тартқан, бірақ кейін 300-ге жуығы балаларына вакцина салдыртуға келісім берген. Жаппай иммундауға бізде облыста 67 мыңнан астам тұрғындар, соның ішінде балалар егілуі қажет еді. Бүгінгі күнге жалпы осы иммундаудың 70% орындалды. Әлде 30% бар. Бұған біз жұмыс жасаудамыз. Ал солтүстік Қазақстан облысында қосымша вакцинациялау науқаны басталғалы 20 мыңға жуық адам екпе алды. Өңірде 90 медициналық бригада құрылған, оның маңыздылығын ата-аналар да түсінген сыңайлы. Вакцинация в первую очередь это самый эффективный способ. Қызылшадан қорғанудың ең тиімді жолы вакцинация. Сондықтан отбасымызбен ақылдаса келе баламызға екпе салдыртуды жөн санадық. Өйткені оның денсаулығына ата-ана ретінде біз жауаптымыз. Елімізде 2023 жылдың басынан бері 40 мыңдан аса адам қызылша жұқтырған, дені 14 жасқа толмаған балалар, ал қаңтар айында ауру деңгейі 8%-ға төмендеді. Снижение заболеваемости отмечается в 7 регионах. Қызылша Жетісу, Алматы, солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан, Жамбыл, Түркістан және Маңғыстау облыстарында бәсеңдеді. Қалған өңірлердегі жағдай тұрақты, ал Атырау, Ақтөбе облыстарында ауру әлі де өршіп тұр. Қазір осыған байланысты шаралар қабылданып отыр. Қазақстанда қараша айында қызылшаға қарсы қосымша иммундау шарасы басталды. Ол бойынша 1,5 миллион доза вакцина сатып алынған. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Ділнәс Думанқызы, 24 кезет. Ал батыс Қазақстан облысында жыл басынан бері 200-ден аса адам қызылша жұқтырды. Эпидемиологтардың айтуынша соның 90% екпе алмағандар. Өңірдегі медицина мекемелерінде қазір тұрғындарда қосымша иммундау жұмыстары қызу жүріп жатыр. Арғысын Ардақ Айбарлы әңгімелейді. Нұргүл Аймағанбетова бастапқыда балаларына екпе жасатуға үзілді кесілді қарсы болды. Мұндай шешім қабылдауына әлеуметтік желідегі түрлі жазбалар әсер еткен. Жақындарының ұлғызы қызылша жұқтырған соң емханаға келуге мәжбүр болып отырған жайы бар. Түгел қарсы болдым, повторно алуға шыны керек. Бірақ енді өзім жақында өзімнің жақыным көргесін, көзімін көргесін алам деп шештім екі балама да. Бірақ енді айтады, гемоглобин не мешает, но проверку өткізіп алатырмын. Облыс орталығындағы барлық емханаларда тұрғындарды қосымша иммундау жұмыстары жүргізілуде. Жыл басынан бері 5 жасқа дейінгі 33 мың бала екпе алған. Дәрігерлер бұл аурудың асқынып кету қаупі бар екенін айтады. Екпе жасатудан бас тартудың қауіпті екенін тұрғындар біле жүргені жөн. Одан тыныс алу жол аурулары асқынып, бұрынғы сырқаты болса сол қайтадан қозады. Соның салдарынан кейде адамдар ажал құшып жатады. Бұл вирустық ауруға қарсы тұратын бірден бір емдік шара екпе жасату дейді мамандар. Жыл басынан бері өңірде 200-ден астам адам қызылша жұқтырса, соның 90% дер кезінде екпе алмағандар. Аурушаңдық жалпы Бөкей орда мен Жәнібек ауданынан басқа барлық аумақтарда тіркелуде. Көп бөлігі осы облыс орталығында Орал қаласында тіркелуде. Жас құрамына келетін болсақ, аурушаңдық бізде 74% осы 14 жасқа дейінгі балалардың арасында тіркелуде. Барлық ауырғандардың ішінде 183-інде қызылшаға қарсы екпе алмағаны анықталып отыр.
Өңірде қызылшаға қарсы екпе жетіспеушілігі жоқ. Оның Үндістанда өндірілген түрі елімізде 10 жылдан бері қолданылып келеді. Облыстық жұқпалы аурулар ауруханасы күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Онда қазір 88 сырқат ем қабылдап жатыр. Олардың жағдайы орташа бір қалыпты дейді дәрігерлер. Арда Ғайбарұлы, Альбина Құмарғалиева, Ербол Меңдіғалиев, Болат Жарылғасов, 24 кезет, Оралдан. Қостанай қаласында мемлекет пен жекеменшік әріптестік аясында жұмыс істеген 9 балабақша жабылады. Олардың барлығы мектептерде орналасқандықтан ғимараттарды жалға беру мерзімі осы ақпан айында аяқталды. Ал облыстық білім басқармасы жалға алуды әрі қарай ұзартқысы жоқ. Ата-аналар бұл шешімге түбегейлі қарсы. Мән-жайды әріптесім анықтап көрді. Бұл Қостанай қаласының солтүстік батыс шағын ауданындағы жалғыз типтік балабақша. 15-ші мектепке жапсарлас салынған ғимаратта 100 бала тәрбиеленеді. 10 жыл бұрын салынған балабақшаның жабылатындығын естіген жұрттың көңілі алаң. Біздің балаларға бұл бір жағынан енді 2 жыл бойы осында келгеннен кейін әрине бұл өзінің үйреншікті бір екінші үйі ғой былай қарағанда. Сол осы үйімізден айырып қалай жазап отырмыз. Менің немерем осы балабақшаға барады. Көршілерім орыс қой. Орысша сөйлеп жүреді, осындан келгеннен бері қазақша сөйлейді. Сондықтан да мен осы немеремнің осы балабақшаға барғанын жақсы көрем. Мектеп жанынан ашылған балабақшалардың жабылатындығы 3-4 жылдан бері айтылып жүр. Оның басты себебі оқушы саны көбейген. Мысалы 400 орынға есептелген 15-ші мектепте 790 оқушы бар екен. Сол балабақшаны ығыстырып, босаған бөлікке шағын орталық пен даярлық сыныптарын көшірмек ниетте. Ал бұл шағын ауданда балабақшаға ыңғайлы басқа ғимарат табу қиын. Я смотрела ближайшие коттеджи. Жақын маңдағы жалға беретін коттедждерді қарап шықтым. Бәрінің аумағы әрі кетсе 350-400 шаршы метр. Оған 100 баланы қалай сыйдырасың? Біздің балабақша 1000 шаршы метр. Және 10 жылдың ішінде мұнда барлық жағдай жасалған. Жабылуға тиісті 9 балабақшадағы бүлдіршіндер саны 700-ге жуық. Енді олар қайда бармақ деген сұрағымызға балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен қамтуда еш түйткіл жоқ деген жауап алдық. 480-ге жуық орындар, бос орындар бар. Ол және индиго жүйесі арқылы көрінеді барлығында жүйелі түрде. Сол жерден алуға болады. Мысалы, жұмысына жақын орындарды, немесе атасынан жесіне жақын орындарды, немесе өзіне ұнаған балабақшаны таңдауға болады. Қазіргі таңда орынға тұру үшін, және кезекке тұру үшін 4 балабақшаны таңдай алады. Бүгін мәлім болғандай, балабақша орналасқан мектеп жанындағы ғимараттарды жалға беру мерзімі алдағы маусым айына дейін ұзартылған. Ата-ана құрылтайшылармен болған жиында білім басқармасының өкілдері осыны жеткізді. Ал солтүстік батыс шағын ауданының тұрғындары типтік ғимараттың түпкілікті балабақша болғанын қалайды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Таяуда ғана Түркияның Адана Демирспор футбол командасында мансабын жалғастырған Қазақстан ұлттық құрамасының ойыншысы Абат Айымбетов телеарнамызға эксклюзивті сұхбат берді. Ол жаңа ұжым сапында алғашқы ойынын өткізіп те үлгерді. Қазір Адана турнирлік кестеде 8-ші орынға жайғасқан. Мән-жайды спортшымен жүздесіп айтқан Меруерт қанағаттан білейік. Түркияның Адана Демирспор клубы үлкен жеңістерден үмітті. Қазақстан ұлттық құрамасының ойыншысы жерлесіміз Абат Айымбетов командаға бірден сіңісіп кетті дейді клуб басшылары. Өзіне 17-ші нөмірді таңдап алыпты. Мансабын шетелдік клубта жалғастыратын естігенде күллі қазақ жанкүйерлері қуанды. Біз бүгін Абатты іздеп Аданаға арнай келдік. Адана Түркияның Ақтеңіз аймағында орналасқан ең ірі мегаполисі. Сауда және мәдени орталықтардың бірі. Өңірдегі белгілі футбол клубы қазақстандық шабуылшымен бір жарым жылға және қосымша бір жыл созуға болатындай келісімге қол қойды. Шетелде жүгірген себебім Қазақстанда көптеген командалармен чемпиондық алдым, бір өзіме бір мотивация керек болды. Ары қарай бір өсіп көріп, карьерадан кейін бір айтып жүретіндей, бір өкінбейтіндей. Сол үшін бір отбасылық шешім болды, сұхбаттасып, отбасыммен бір шешімін келдік, мен айттым бір өз деңгейімді сынап көргім келеді. Командада әлемге танымал футболшылар көп. Соның ішінде Португалия сапында Еуропа чемпионатын жеңген Нани мен бір кездері Италия футболының жұлдызы болған Марио Балотелли бар. Қазір команда менімен жақсы араласып, мен тілімді білетін ол әзербайжандық қақпашы
Шахру Динов. Абат А дегеннен шеберлігімен көзге түсті. Алғашқы ойынға шығып та үлгерді. Гол да салды. Алайда төреші күмәнді шешім қабылдап, допты есепке алмады. Шабуылшымыз келесі ойындарда мергендік танытамын деп отыр. Я өкінішке орай голымды санама қойды. Бірінші ойымда, бірінші голымды салды едім. Қатты салғым келіп еді. Бірақ өкінішке орай енді голды санамай қалды. Бірақ енді бәрі басы ашы болса, соңы тәтті болады деп ойлаймын. Жалпы түркиялық ұжым биыл Абат қана емес, өзге де мықты ойыншыларды қатарға қосып отыр. Дені ұлттық құрамаларда ойнайды. Қысқы үзіліс кезінде клуб біраз өзгеріс жасап, межелі міндеттерін айқындап алды. Önce Абат'a teşekkür ediyorum. Алдымен Абатқа алғыс айтқым келеді. Себебі өте ұзақ жолдан келіп, бір күннен кейін матчқа шықты. Адана Демирспор командасында көптеген өзгерістер бар. Жаңа ойыншылар келді. Бір қатар бұрынғы ойыншылар кетті. Жаңа команда жасақталды. Абат мінезді жігіт, өте сыпайы. Біздің қақпашымыз әзірбайжандық. Аудармамен кейде Абатқа көмектеседі. Қазақстанды жақсы білем. Астана командасының және ұлттық құрамаларының қаншалықты мықты екеніне көз жеткізген. Отандасымыз ұлттық құраманың алдағы маңызды матчтарын асыға күтіп отыр. Еуропа чемпионатына жолдама алу үшін бар күш-жігерін салмақ. Жанкүйерлерімізге айтарым көп-көп рахмет. Осы жанкүйер болып жатқанымызға менде осындай бана ауысып жатыр деген қанша поддержка келіп жатыр. Бүкіліне енді ответ бере алмай жатырмын. Осы сіздер арқылы рахметімді айтқым келеді, алғысымды. Айта кетейік, Түркия чемпионатында тағы бір қазақстандық өнер көрсетеді. Тараз футболының түлегі Бахтиер Зайнутдинов Бешикташқа ауысқалы жергілікті жанкүйерлер алдында танымал бола бастады. Қос бірдей отандасымыз қазақ футболының деңгейін жоғары екенін көрсетіп, шеберліктерін шыңдап келеді. Меруерт Қанағат 24 KZ үшін арнайы Аданадан. Әзірге осы, жаңалық күтіңіз.